Шынына келгенде жаным онша сүймейді. Сол себептен бұл менің бірінші мәрте тікелей эфир арқылы қауышуым. Сұрақтарыңызды күтетін боламыз. Сәлем, Димаш. Туған күніңіз құтты болсын деп жазып жатыр. Үлкен рахмет. Шынымен де мына мүмкіндікті пайдаланып, менің ең алдымен тілеуімді тілеп, ақ батасын беріп, туған күніме құттықтап жатқан барлық жанкүйерлеріме шын жүректен рахмет айтқым келеді, алғыс білдіргім келеді. Әртістің бағын ашатында көрермен халық екені бәрімізге мәлім. Сол себептен дәл сіздердей көрерменнің алдында өнер көрсетіп жүрген мен ерекше бақыттымын, сіздермен бақыттымын. Мына туған күнде тек қана мен емес, мен қасымдағы дос-жарандарымның бәрі ерекше марқайып жүр. Өйткені сіздер өздеріңіздің ықыластарыңызға бөлеп төбеге көтеріп тастап жатсыздар. Шын жүректен рахмет айтқым келеді баршаңызға. Chinese tears can't understand. So you can address all your questions and wishes here for Dimash, and I will translate all of your words, all of your thoughts. So you're welcome. Ең алдымен бір қызықты әңгімелерімді айтып берейін. Осы уақытқа дейін тікелей эфирге шықпауыма бірінші не себеп болған айтып берейін. Өйткені сөзбен айтқаннан гөрі көбінесе өзімнің шығармашылығымды іспен көрсетуге тырысатын болатынмын. Және де кейбір тыңдармандар алда қандай жоспарыңыз бар деп сұрап қалғанда міндетті түрде жауап беру керек. Қандай да бір жоспарларым бар болса, соны айтып қалып, болашақта ол жоспарлар орындалмай қалып жатса, ұят болып қалады ғой деген ниетпен осы уақытқа дейін қанша жерден сіздерді сағынып тұрсам да, сіздермен тілдесуді қалап тұрсам да, осындай сәттерден сәл алшақтау ұстау үшін, сонымен қатар шығармашылыққа уақытымды көбірек арнау үшін тікелей эфир арқылы қауышпай жүрдік. Бірақ дегенмен мына карантин болғандықтан сіздерді тірілей көре алмай жүрміз. Бізге қазір мүмкіндігі туып тұрған жалғыз ғана мүмкіндік, сәті туып тұрған жалғыз ғана мүмкіндік, ол осы интернет желісі арқылы қауышу, интернет желісі арқылы сөйлесу. Сол себептен барлықтарыңызға шын жүректен рахмет айтқым келеді. Қысылмай, барлық сұрақ қойғыларыңыз келіп жатса, сұраңыздар, қысылмаңыздар. Вы можете задавать свои вопросы на любом языке, я постараюсь ответить. Да. Ирлан только что подсказал мне, говорит, я забыла про русский язык, на английском на двоих как-то сообразим. Вот. В принципе, очень жаль, что прямого эфира сделать на выбор все-таки не удалось, но китайские фанаты, наверное, поймут, и мы с ними спустя месяц все-таки сможем встретиться в прямом эфире. Вот. Я рад видеть каждого из вас, и можете задавать свои вопросы, которые вас интересуют. В принципе, сегодня у меня хорошее настроение, я готов ответить практически на любые вопросы. Вот, как так.
So this is the first time Dimash entered the live with his fans. So the reason is that he thinks that actions speak louder than words. So he was concentrated mostly on his work and music, and that is why he was busy doing his and sharing his music with you, his fans. However, today we live in hard times, quarantine. That is why the only opportunity to meet you is to conduct this live sessions with you. Yes, and today Dimash will answer almost all of your questions because he's in a good mood today, so you can ask almost anything. Take care, don't be nervous. Okay. I'm nervous too. You know? Жалпы қандай ғана сұрақтар келіп отыр? Мен қарап тұрмын. Пожелание. Одан кейін бір сұрақ болды. Жаңа альбомымыз немесе әніміз қашан шығады? Жаңа альбом қазір жазылу үстінде. Бұйырса сіздерге жақын арада жол тартады деп үміттенемін. Өздеріңіз біле жатарсыздар. Альбом жазу мен үшін бір өте жауапты іс, өте маңызды іс. Сол себепті жай барақат асасы сөз шығара салу ол менің табиғатыма жат дүние. Сол себептен әбден пісіріп, ойымнан жүректен өткізіп, барып сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Сәл-ақ қалды. Қазір мына карантин басталғалы бері көптеген шығармашылық жұмыстарымыз сіздердің назарларыңыз бойынша тоқтап қалған болатын болса, біз үйде дайындалып жұмыс жасап жатырмыз. Бұйырса жақын арада назарларыңызға ұсынатын боламыз. Күтіңіздер. Yeah, so new album is under production now, and it will come soon, so you will know about it. And also, it is like a responsibility. In order to produce a decent work, you need to work hard. That is why now, since quarantine has started, Dimash works at home very hard in order to share his new works with you soon. You know. So Tell him I love him. love you very much. Love you very, very much. Ваши самые любимые композиторы? Самые любимые композиторы? Их много, конечно же, но сейчас я даже боюсь отвечать, потому что кого-то я могу забыть, а вот кого-то могу не назвать, поэтому их очень много. Я большой меломан, и поэтому люблю слушать музыку разного стиля, разного жанра. Поэтому у меня очень много любимых композиторов, начиная от казахстанских композиторов до мировых композиторов, зарубежных тоже. So he likes he has many favorite composers from Kazakhstan and also around the world, and because he listens different styles of music, and that is why there are many composers that are loved by Dimash. Мне удалось поработать уже со многими композиторами, которые уже успели заявить о себе на весь мир. И
в Китае, как вы знаете, я поработал со многими молодыми композиторами, которые сочинили такие песни в моем репертуаре, как Battle of Memory, Restart My Love. И работал с корейскими композиторами. Кстати, Restart My Love вот как раз таки сочинил корейский композитор. И работал с американскими композиторами, которые работали в свое время с такими большими звездами, как Шакира, Мадонна. И удалось поработать с композитором из Европы. Кстати, после нашей совместной работы мы стали друзьями. Флавиан, привет тебе большой. Человек, который работал с Селин Дион, с Ларой Фабиан. И, конечно же, Игорь Крутой, Игорь Яковлевич, который работал с Ларой Фабиан, с Пачелли и с другими большими артистами. И одно удовольствие работать с такими композиторами, петь их произведения, потому что для того, чтобы сочинить большие, действительно стоящие, красивые произведения, надо иметь огромную, широкую душу. И в свою очередь хочу поблагодарить всех деятелей искусства, которые со мной поработали, всех композиторов за то, что подарили мне такое счастье иметь коллаборацию вместе с ними. Вот, я просто счастлив. So he worked with different famous and popular Chinese composers, young composers, and also some of them wrote music for Dimash. And for example, Dimash is me. Dimash is yes. me. For example, Battle of Memory, yes. And Restart My Love was written by a popular Korean producer, and Dimash is very thankful for them. And also he worked with many American producers who in turn worked with such stars, famous stars such as Shakira and Madonna, and also other European producers who worked with Lara Fabian and Celine Dion also, yes. And don't forget about Igor yes, Yakovlevich. And the most important is Igor Yakovlevich Krutoy, who also worked with Bocelli and Lara Fabian and another lot of very famous Russian singers. Yes. And he is very thankful to all of that producers, because in order to produce such work and such music, you need to be very rich in terms of your inner spiritual and mental world. That is why he is very thankful. Thank you. Yes. Gemma, I do it as it means. Вы чувствуете разные языки, когда поете на этих языках? Конечно, но прежде всего войти в образ, стараюсь пережить, почувствовать на себе всю красоту музыки, и поэтому зачастую мне удается каким-то способом доносить свою музыку до слушателя. И музыка имеет свой язык. Такая огромная сила в музыке, подвластна все языки. Так что можно сказать, что я знаю казахский язык, русский, чуть английский и язык музыки. И то мне предстоит еще на протяжении всей моей карьеры учиться, потому что многие думают, что музыка — это на самом деле не такая уж сложная профессия. Берешь, выучил одну песню, спел на сцене. На самом деле это не так. Музыка — это огромная наука.
почти что по уровню сложности наравне с математикой, если не сложнее. Но точно не легче, потому что, будучи музыкантом, я понимаю, что еще многому предстоит учиться. Нету грани. Yes. So, of course, Dimash feels the language of music, and there is a language of music which is very powerful, and he tries to absorb and to transmit the beauty of the music to you. And also, it seems that he knows Kazakh, Russian, in a little bit English, and also the language of music. And to be a musician, as everyone thinks, it may be not difficult. However, it is, because it is a science, and it is as difficult as math, for example. That is why in order to be a musician, you need to study, you need to do a lifelong learning. That is why it can be difficult. Туған күніңмен деп жазып жатыр екен. Happy birthday деп. Баршаларыңызға үлкен рахмет. Енді бұндай үлкен бақытқа кенелген менде арман жоқ шығар. Сіздердің назарларыңызға үлкен рахмет. Барша мен тыңдарман қауымдарыма шын жүректен мың қарте алғыс айтқым келеді. Өйткені менің шығармашылығымды бағалау арқылы сіздер тек қана мені емес, сонымен қатар менің ақжаулықты ата-әжемді ең алдымен қуантып жатырсыздар. Сол кісілер қуанса, мен үшін одан асқан үлкен бақыт жоқ. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, әрқайсыңыздың отбасыларыңызға Алла Тағала бақ пен береке, ырыс несібе әкелсін. Сол, сіздерді қатты жақсы көремін. Едеңнен тағы да. So, thank you for all of your support, because by supporting Dimash, you also support his grandparents, yes, and you make them happy, and this makes happy Dimash. Yes. And also, be well and safe. Let our country be well and safe in these hard times, and he loves you very much. Thank you. Yes. Thank you very much. Thank you for your support. Thanks for all my fans around the world. Love you very much. Right now we don't have any chance to meet, but a lot of thanks for internet. Просят спеть «Өкініш». Это ваша композиция, которая заслуживает быть услышанной. Здесь пишут. Спасибо большое. Споем на сцене, потому что я так давно эту песню не пел, что я уже, честно говоря, забыл слова. К своему стыду. Ну, музыку написал я. У меня немного сложноватый характер. Многие, наверное, из вас не знают, но я очень самокритичный человек и далеко не с ангельским характером. Так что в следующий раз подготовлюсь, подучу слова и спою обязательно для вас. So he will sing this song on stage, because now he a little bit forgot the lyrics. That is why also Dimash is he is a perfectionist. That is why everything should be perfect for him. That is why he will practice, and he will again learn the words, and then will sing to you on stage. Алматыда концерт бересіз. Енді алдағы уақытта біздің мына өзіміздің
жоспарларыңыз боюнча міндетті түрде 2 жылда бір рет Қазақстанда үлкен жеке шығармашылық кештерінде беріп тұрсам деген өзімізге мақсат қойған болатынбыз. Бастау және де арнау деп аталатын 2017 жылы және де 2019 жылы өткен концерттерімді тамашаладыңыздар. Алдағы уақытта бұйырса беріп қаламыз. Бірақ қашан болатындығы, қай жылы болатындығы туралы әлі ауыз ашып айтпай қояйын. Өйткені орындалмай қалып жатырса, өзім қаламағандықтан емес, кейбір себептер болып қалып жатады. Мына карантинді де ешкім күткен жоқ, карантин болып қалды деген секілді алдымды кеспей қояйын. Сол себептен болашақтың еншісінде көреміз. Как у вас происходит процесс сочинения песни? Ты стучишься в эту дверь или вдохновение приходит внезапно? Всегда по-разному. Я, в принципе, не считаю себя большим композитором. В принципе, я себя композитором еще не считаю, хотя, несмотря на то, что я заканчиваю магистратуру по классу композиции. Вот. Ну, иногда бывает так, что приходит какая-то мелодия, и ты спешишь быстренько сохранить эту мелодию, возможно, с помощью диктофона или записать на ноты. Ну, конечно, скорее всего, частенько бывает, что с помощью диктофона, потому что так легче. И, во-вторых, вдохновение приходит в основном тогда, когда я нахожусь на небе, в самолете. Вот как-то так. Иногда бывает, что посреди ночи просыпаешься и начинаешь думать, представлять свои предстоящие концерты, репетировать их в голове. И вот в такие моменты нарисовываются какие-то наброски новых песен. Yes. Yeah. So he uses, for example, when some melody comes to his mind, he uses dictaphone in order to record that melody, and also mostly inspiration comes when he flies in plane, when he sees the skies. And even sometimes he wakes up at night because he thinks about the music that he has in his head. Yes. Оразаларыңыз қабыл болсын, айт қабыл болсын, барша әлемдегі мұсылман қауымға мерекелеріңізбен құттықтау рұқсат етіңіздер. Мұсылман қауым бар, мұсылман емес, басқа дін жолында жүрген қауым бәрін шын жүректен аман болғандарыңызды қалаймын. Аман болыңыздар. Ешқашанда қайғы қасірет дегенді көрмеңіздер. Мына үлкен індеттен бәріміз Алла қаласа арылсақ, әлі талай кездесеміз деп үміттенемін. Өздеріңізге бекем болыңыздар, күтіңіздер, ауырып қалмаңыздар. Сәл сабырлық таныту керек. Бәріміздің сабыр танытатын кезіміз туып тұрған секілді. Сол себептен сәл-пәл шыдаңыздар. So also happy Eid to all the Muslim community, and not only Muslim community but all people around the world. And we need to be patient, and then we can meet again after these hard times if we will be patient, and we will see each other later. So be well and safe, everyone. Yes, stay strong.
Грустный дегенде грустный емес. Я не грустный, я серьезный. Это разные вещи. Бразилия, Португалия, разбрат. О. Неге 1,5 метрдей отырмайсыздар дейді. Қашықтықта. Дистанция, social distancing. Сыймай қаламыз да камерамыз. Уайымдамаңыздар. Пожалуйста, поздоровайтесь с Испанией. Мексика. Hello Spain. Hello Mexico. Very love you. I hope to see you. And I know I have a lot of friends from Mexico, from Spain. With my heart, I want to say a lot of thanks for everyone. And I hope to see you in my concerts in Spain and in Mexico and then in other countries. На каком инструменте вы любите больше всего играть? Ой, сұмдық. Ну, я даже не знаю, как ответить. Если я скажу, что люблю играть на домбре, то да, конечно, я люблю играть на домбре, но я понимаю, что мои же друзья, музыканты-домбристы, делают это лучше, и поэтому я немного расстраиваюсь. Но занимаюсь потихоньку, играю на разных инструментах, понемногу. В некоторых инструментах более-менее получается, некоторые инструменты вообще стыдно говорить даже. So he likes to play every instrument and also dombra, yes. Yeah, but he cannot like highlight the only one. It's he likes every instrument. And спасибо за вашу музыку. Спасибо огромное. Америкадағы концерт туралы сұрап жатыр, бола ма? Америкада жақында концертім өткен болатын. Нью-Йорк қаласында, Парквей центр деп аталатын стадионда. Енді алла сәтін салса, алдағы уақытта Нью-Йоркта немесе Лос-Анджелесте дәл солай бір әдемі стадионда алып, көрермендердің бәрін шақырып, күшті кеш беру ойда бар әрине. Дәл қазір жоспарланған концерттеріміз өзіңіз білесіздер, кейінге шегерілді, соларды атқарып тастау басты мақсатымыз болып тұр. Сонымен қатар жаңада концерттер біздің жұмыс кестемізге енетін болса, міндетті түрде сіздерге хабарлаймыз. Қапы қалмаңыздар, сіздермен әрбір қауышатын сәтті асыға күтіп жүремін. So recently there was a concert, big concert in New York, in a huge arena. So also in future there will be more concerts in New York or in LA, and wait for them also at the huge arenas. And yes, прям очень много пишет.
как восстанавливаешься? В основном я молчу. Перед концертами я зачастую люблю оставаться один. И перед концертами я стараюсь вообще ни с кем не общаться. Об этом знают все представители моей команды. У каждого артиста всегда все по-разному происходит. Подготовка к концертам, восстановление после концертов. У меня лично так. И Инда, откуда черпаешь вдохновение? Как не терять веру в себя? Что помогает не сдаваться? Вдохновение. Вы знаете, я буквально недавно говорил о том, что человек по своей сущности, он привыкает ко всему, в принципе, ко всему хорошему и к плохому тоже. Тяжелее, но тоже. Мы быстро привыкаем к славе, к деньгам, к народной любви. Хоть как бы это немного некрасиво не звучало, но это действительно так. И единственное, то, что меня до сих пор стимулирует, и то, к чему моя душа, мое сердце не может на 100% привыкнуть, это, конечно, радость родителей. Поэтому хочется сделать все возможное, чтобы вновь увидеть улыбку на лице матери, на лице отца, порадовать их. И с каждым разом, конечно, стараешься удивить их с каждым разом. Каждый мой концерт, каждая моя премия, каждые какие-то новые победы в моей карьере, это для них огромный праздник, огромное счастье. И поэтому ты вот видишь, как твоя мама плачет от гордости, от радости, и охота еще раз постараться достичь таких же результатов на следующий год или добиться еще большего, стараешься делать все по максимуму. Это действительно стимулирует. К этому я, наверное, не привыкну до конца своей жизни и буду стараться увидеть это вновь и вновь. Аналарым заман болсын, әкелерім заман болсын. Көп жерлерде маған сұрақ қойылып жатады. Сізді не шабыттандырады деген. Мен осы жақын арада ғана жауап беріп кеткен болатынмын. Ең мені шабыттандыратын дүние ол ата-ананың саған деген мейірімдене қараған күлкісі, қуаныштан шыққан көз жасы. Осы үлкен ата-анамыздың бақытқа кенелгендігін көрген кезде адам ерекше шабыттанады екен. Негізінде пенде өз пендешілігін танытады. Атақ мансап дегенге де, ақшаға да, тіпті халықтың ыстық ықылас махаббатына да бой үйреніп бастайды. Ол енді қанша жерден жасырса да, ол нақ мәнінде солай. Бірақ жаңа белестерді бағындыруға итермелейтін, жаңа да бір жұмыс барысында жаңа да бір бақыт бағдарларды табуға септігін тигізетін, ол әрине ата-ананың қуанышы. Өйткені бір үлкен нәтиже көрсеткен кезде, үлкен бір белесті бағындырғанда, жақсы концерт бергенде, немесе шетелде бір марапат алған кезде, ата-анамыз кәдімгідей толқып тұрып қуанады. Соны көргеннен кейін, соны қайта-қайта көре бергім келеді. Сол себептен тағы да қалай қуансам екен, тағы да қандай тәсілмен нәтижеге жеткізуге болады екендігін ойластырып,
сол ата-анамыздың қуанғанын көруге әрқашанда асық болып жүреміз. Ата-аналарымыз аман болсын. Болсын, бәрін енді кәдімгідей ағылшынша айтып бер, күштілеп. Қазақшасын, сосын орысшасын. So the greatest motivation and the greatest inspiration comes from Dimar's parents when he sees their smiles, when he sees the tears of happiness and proud. Then he wants to achieve more results, great results, when he sees their emotions. So also Dimar says that every person unfortunately gets used to, for example, some richness or material things. However, you need to move forward, and in order to move forward, his parents help him. Yes. They guide him through that process, and also due to his parents, he also achieves such great results. And he wishes all your parents to be healthy and safe and happy. I will try to do my best in my career, only because my parents, my family, and because of you. So one more time, thanks for all my friends around the world for your support. Ата-анамның отбасында дүниеге келгендігіме қатты мақтанамын, қатты қуанамын. Әлі күнге дейін жасым 26-ға келсе де үйдегі ата-анамыз, ата-әжеміз әлі күнге дейін ақыл айтып отырады, әлі күнге дейін тәрбиелейді. Кейде жастық шақтың салдарынан түсініп тұрсақ та, олардың айтуы орынды екендігін түсініп тұрсақ та айтып қаламыз. Кейде тіпті білемін мен, оны айтпаса түсінікті білемін ғой деп айтып қаламын. Бірақ соған қарамастан әлі күнге дейін тыңдатып, өсиетін, кеңесін беруден аянбаған ата-анама, ата-әжеме шын жүректен рахмет. Қазақтың салт дәстүрі бойынша ата-әже демей папа-мама деп атап кеттім. Сол себептен көп концерттерде екі ата-анам бар деп айтып қалып жатам. Шет мемлекеттерде өсіне береді. Бұл негізінде тәрбиелік мәні бар. Мына тұста тек қана жас отбасыға ғана жақсы емес, сонымен қатар ол ата-ене мен әке-шешенің арасындағы бір байланысты нығайта түседі. Сонымен қатар келін мен ененің арасындағы дипломатиялық қарым-қатынасты нығайта түседі. Сол жағынан бір жақсы тұстары бар. Және де тағы да бір қызықты сәттермен бөлісейін. Кішкентай кезімде
Менің ата-анам әнші, өздеріңіз білетін шығарсыздар деп ойлаймын. Ол кісілер сахнада өнер көрсетіп болған кезде концертке барлық тыңдармандар сахнаға шығатын еді. Сол кезде мен көрермендер қатарында отыратынмын, ата-әжеммен, папа-мамаммен. Ата-әжем де деген түсінікті болсын деп айтатынмын. Концерт аяқталғаннан кейін барлық көрермендер, барлық өнерпаздармен бірге халыққа иілуге атып шығатынмын, құдды бір концертті өзім беріп тастаған адам секілді. Оның үстіне тек шетке ғана тұрмаймын, дәл ортасына тұрып алып, бірнеше мәрте иіліп сөйтетін тұстарым есімде алып қойған. Және де 2 жасында алғашқы рет сахнаға шыққан екенмін, бірақ ол әрине өзімнің есімде жоқ. Ата-анамның айтып берген әңгімесіне байланысты айтып берейін сіздерге бөлісіп. Ол кезде отбасым Ақтөбе қаласында тұрады, бәріміз. Ақтөбеде бір Арал теңіз төңірегінде кішігірім театралдық қойылым өтіп жатыр екен. Сол қойылымда мен өзімнің тек қана 10 секундтық, 15 секундтық қана эпизодта ойнайтын рөлім бар болған. Сахнаның мына шетінен екінші бір шетіне өтіп кету керек едім. Қасымда өзімен қатар бір кішкентай қыз, менен сәл үлкендеу, бірақ менің қолымда тағы да ойыншығым бар екен. Жасым небәрі 2-де. Сол Арал теңізінің экологиялық тұрғыда шегіп жатқан зардаптарын халыққа көрсету, етене түсіндіру барысында жасалып жатқан қойылымдар ғой. Мен сахнаға шығады екенмін, халықты көрем, 500-600 шақты көремен. Бәрі маған қарап тұрғаннан кейін мен тұрып қалады екенмін. Бір әсерленіп кеткен болатынмын. Содан кейін кетпей қойдым. Қасымдағы қыз бала менен сәл үлкендеу, есі бар. Ол қыз бала тартқыштықтайды. Мен сахнада тұрып алдым да орнымнан қозғалмай қойдым. Сонан соң біраз уақыттан соң көрермендер қол соғып бастайды. Мен одан сайын қозғалмай қойдым. Сол кезде әртүрлі гримасы дейді ғой, жест көрсетіп, неше түрлі жаман ешнәрсе емес, тек көрерменге қарап күле берген, құлағымды тартқан көрерменге қарап. Содан соң кішкентай баланың бұндай қылықтары енді әрине көрермендер күлкілі болады ғой. Бәрі күліп бастайды. Ұйымдастырушылар сахнаның екі жағынан атып шығып, мен сахнадан алып кеткісі келеді, мен сахнада жүгіріп қашып жүр дейді. Сөйтіп біраз уақыт ұстатпай қойған. Содан кейін барлық менің ата-анамның таныстары, дос-жарандары осы әңгімені қайта-қайта айтып беретін болған. Енді ес білгелі осы әңгімені маған қайта-қайта үйдегілер айтып береді. Бірақ өзімнің есімде жоқ, осындай болған дейді. Білмеймін енді, өздері айтып шығар, үлкен кісілер. So Dimash says that he is successful because he was born and raised in establish the connection between generation, and it helps the young families to work, for example, and to and also even now when he is 26, he receives advice and words of wisdom from his grandparents and parents. And even when he says like, don't tell me that I know about it, anyway it is important, their words are important for him, and he listens to them every time. And also there are a few stories from Dimash's childhood. For example,
when he was 2 Child. years old. Yes, when he was a child, when he was 2 years old, he walked on stage for the first time. It was in Aktobe, and it was a little play. For example, it was dedicated to the ecological problem of Aral Sea. So he has his like 10-second part in that play, and he walked on stage with a girl and with a toy. But then when he needed Stage, and the presenter called me like Marat Aytimov. Marat Aytimov is he's my teacher. In that time, my teacher Marat Aytimov, very famous 20 years ago. He's very popular in our city, not only in our city, in our country. Now popular too, but now he wants to more teach than singing. So very interesting story. Oh my god. Негізінде құрметті көрермендер, сіздермен әлі бір шынаяқ шай ішіп қойып тағы да әңгімемізді жалғастыра бергім келіп тұр, бірақ дегенмен қазір сәл ғана үзіліске шығамыз. Содан соң менің YouTube арнамда тағы бір мәрте тікелей эфирге шығамыз. Бұл менің Instagram ашқалы бері жасаған ең алғашқы тікелей сіздермен байланысым, және де YouTube арнасында тікелей байланыста кездескенше бір сағаттан кейін. Сағат Алматы, Астана уақыты бойынша кешкі сағат 10-да көріскенше сау саламатта болыңыздар. Бізден болғандарыңыз үшін, менен болғандарыңыз үшін рахмет үлкен. So there will be another live on YouTube at 10 p.m. by Nur Sultan time. So you can watch the continuation of that live there. And also thank you very much for this, for your support and for your comments. Yes. See you after 1 hour on YouTube.